Оралдағы Кван жиһаз фабрикасы тәуелсіздік жылдар ішінде табысты дамып келеді. Алғашында асүй жиһаздарын шығарумен айналысқан цехтің бүгінгі таңда аясы кеңейіп, өнім түрі де артты. Жеңіл өнеркәсіп саласын жетілдіріп отырған бірегей компанияның заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталуы өндіріс қарқыны мен сапасын арттыруға мол мүмкіндік берді. Әріптесім Лұқпан Елеу кәсіпорынның қазіргі тыныс тірлігіне зер салды. Квант компаниясы екінші цехтің құрылысын аяқтап, соңғы үлгідегі шетелдік жабдықтарды орнатты. Жобаның құны 2 миллиард теңгеден астам. Мемлекеттің қолдауы арқылы қосымша 100 жаңа жұмыс орны ашылды. Жиһаз фабрикасында ұзын саны 1100 адам жұмыспен қамтылған. Тұрғын жайға қажетті жиһаздардың бірнеше түрін шығаратын фабрика цехтарында қайнаған тірлікті көріп, еркін елдің еңсесі биіктей түскенін сезінген де боласың. Өз істеріне шын берілген жиһаз жасаушы шеберлерінің бірі Дәуренбек Қалниязып. Шебердің қол ортақ демекші, 3 жылдық тәжірибесі бар ол шетелдік құрылғының да тілін меңгеріп алыпты. Осында жұмыс істегеніме 4 жыл болды. Мында мен оператор станочник болып жұмыс жасаймын, старший бригадада. Біздің жұмысымыз детальдарды присадка жасау, присадка болып тесік, яғни тесіктің орындарын, бүкіл мебельді осында жасап шығарамыз осы станоктардан. Индустрияландыру картасы аясында жүзеге аса бастаған өндіріс орнының өнімдері сапа жағынан бағалы. Сұранысқа ие, үй жиһаздарының өнімділігі де өтімді. Әр маманы өз орындарында еңбекте селеп, жауапкершілікпен жұмыс жасап жүр. Осы фабриканың қойма меңгерушісі Айнагүл Қанаева жаңадан іске қосылған сек өнімдерінің сапасына тікелей қадағалауға жауапты. Қазіргі таңда біздің цех тек столдар, отырғыштар шығарады. Сонымен айналысады. Мен соның качествосын қараймын. Кәсіпорын тарапынан облыс қазынасына жылма-жыл 1 миллиард теңгеден астам салық түседі. Ай сайын 100 жүк көлігі толы жиһаз саттыққа шығарылады. Соның 20% шетелге экспортқа жіберіліп отырады. Атап айтқанда, үй жиһаздарына Армения, Қырғызстан және Ресей Федерациясы мемлекеттерінен тұтынушылар көп. Фабрикада 30 жыл ішінде 3-ші цехтің құрылысы салынып, жиһаздарды кептіріп, сырлау жұмыстары атқарылады. Фабрика басшылығы алдағы уақытта жаңа жұмыс түрлерін ашып, әлемдік деңгейде өнім өндіруді жалғастырмақ. Елбасы айтқандай, біздің фабрика еліміздегі көшбасшы өндіріс орны ғана емес, сапасы жағынан да алдыңғы орында екендігін мақтанышпен айталамыз. Іргелі фабриканың ісі де ірі. Асүй жиһаздарын жасап шығарумен бастаған өндірісте тұрғын жайға қажетті жиһаздардың түр-түрі өндіріледі. Ұйымшыл ұжымның еңбек етуге деген құлшынысы да зор. Кәсіпорынның 30 жыл тарихында атқарған жобалары аз емес. Мемлекеттің қолдауын анық сезінген өндіріс орнының алда атқарар жұмыс жоспары да ауқымды. Ел тәуелсіздігінің алғашқы күндерінен бастап асүй жиһаздарын шығарумен айналысатын Квант кәсіпорны дамудың даңғыл жолына түсті. Заманауи құрал-жабдықтармен жабдықталған кәсіпорынның өнімдері тек Қазақстанда емес, алыс жақын шетелдерде зор сұранысқа ие. Ең бастысы, өнімнің сапасына мән берілуі бізді қуантты. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.